Ассаламу алейкум, эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда Мирлан Алтынбек. Бүгін түсте Сержан Жаманқұлов көшесіндегі 5 қабатты үйден өрт шықты. Есік алдындағы матрас жанған. Қара түтін бүкіл үйге таралып кетті. От жақындағына жөнделген бірінші пәтерге қарай ойысқан. Пәтердің сау жері қалмады. Абырой болғанда тұрғындардың бәрі сыртқа шығып үлгерген. Оқиға орнынан Гүлвира Сейтенова. Жаманқұлов көшесіндегі нөмірі 6 үйдің бірінші ғимаратының тұрғындары бүгін түсте әбден дүрлікті. Сағат 1:30 шамасында бірінші подъезде өрт шыққан. Өрт сөндірушілер 3 көлікпен келіп отты сөндірді. Бірақ будақтаған қара түтін 5-ші қабатқа дейін көтерілген. Есікті ашсам, қап қара түтін. Тез жауап терезелерді ашық қойдым. Түтіні кеткенімен иісі әлі бар. 12 тұрғын сыртқа шығып үлгерген. Жоғары қабаттарда тұратын 8 адам құтқарушылардың баспалдағымен төмен түсірілді. Балалар мен қариялар көрші үйлерді паналап кетті. Қан қысымы көтерілген бір қарияға жедел жәрдем бригадасы көмек көрсеткен. Ұйықтап жаттым, тұрдым, түтін дым көрінбеген. Болды, балконға шықтым, все. Балконнан шығарып алды, болды. Үйдің іші көк түтін дейді. Қазір енді мен үйіме қайқа барам мен. Жұмысыма барып қонам ба? Өзі бірақ бөлме үй менікі. Төртінші этаждамын. Иә, бесінші этаждың терезесіне, бесінші этаждағыларға дейін жылап тұрған үйімізге кіре алмай тұрмыз деп. Около месяца тут стоит, я уже говорила. Матрас анау жерде бір ай жатты, лақтырып тастаңдар дедім, тыңдамады. Бірінші пәтердің есігі алдында жатқан матрас жанған. Оған оттың қайдан тигені белгісіз. От ана подъезде матрас тұрған, содан шықты от деген. Сол жан, ана бүкіл үй бәрі өртеніп кетті, үйдің ішін бәрі өртеніп кетті. Иә. Мен үйім ғой, бірінші квартира, соның ішін бәрі өртеніп кетті. Зат не бәрі дым қалған жоқ, бәрі кетті. Подъезде кіріп тұр, үйге кіріп кетіп тұр сол. Есіктен кірген, сол есіктің ажаны бәрін өртеніп кетті сол. Үйге ремонт жасады, сол баяғы соған байланысты шығарып қойды. Кеше осы жақында үйге ремонттады ғой. Бірінші пәтердің іші астан кестең, жақында ғана жөндеу жасалған екен. Жаңа тұсқаға жанып, төбедегі керме балқып кеткен. Жалын есік алдындағы жиһазды да шарпып өтті. Қазір көпқабатты үйде жарық пен газ жоқ. Өрт сөндіру кезінде ажыратылған. Ал тұрғындар есік алдындағы суды құрғатуға кірісті. Гүлвира Сейтенова, Алексей Оразов, Тәулік. Ақтөбе футбол клубының бұрынғы бас директоры Дмитрий Васильевті үй қамақта ұстау мерзімі 8 ақпанға дейін ұзартылды. Нөмірі 2 қалалық сотқа дейінгі тергеумен айналысып жатқан қылмыстық қудалы органдарының үй қамақ мерзімін тағы бір айға ұзарту жөнінде өтініш қанағаттандырды. Дмитрий Васильевке Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің өзгенің сеніп тапсырған мүлкін иемдену, талан таражға салу бабы бойынша айып тағылып отыр. Ол 11 қарашадан бері үй қамақта. Хабарымыз одан әрі жалғастырамыз. Кеше қалада мигрант жедел алдын алу шарасы аяқталды. 18 қаңтарда басталған шара барысында Қазақстан аумағында болу талаптарын бұзған 453 шетелдік анықталды. Оның 58-і елден шығарылған. 3 қытайлық айыппұл төледі, ал 24 қазақстандық шетелден тартылған жұмыс күшін тіркеу заңын бұзған үшін жауапқа тартылды. Тағы 17 Қазақстан азаматы шетелдік жұмыс күшін пайдалану талабын бұзған. 2 қылмыстық іс қозғалды. Оның бірі Хромтау ауданында Қазақстан шекарасын заңсыз кесіп өткен ресейлікке қатысты. 2-ші қылмыстық іс соттың өзге мемлекет азаматын елден шығару шешімінің орындалмауына байланысты қозғалған. Автобустың жолдан тайып апатқа ұшырауына көктайғақ себеп. Автопарк мекемесінің өкілі Руслан Жылқаманов кеше пригородный елді мекеніне жақын жерде нөмірі 29 автобустың жүк көлігіне соқтығысып қалуына қатысты осындай түсінік берді. Автопарк қызметкері 29 автобус кеше таңертең рейске шығар алдында тексеруден өткен, техникалық жағдай жақсы болған дейді. Түсте келесі рейске тұрақтан жол тартқан қоғамдық көлік Ақжар көпіріне көтерілер тұста көктайғақтан бағытынан ауып КамАЗға соққан. Абырой болғанда енді ғана рейске шыққан автобус бос, ешкім зардап шеккен жоқ. Ал көліктің алдыңғы бөлігі біраз бүлінген, жөндеу керек. Шығынлар бәрі дұрыс болды. Енді біздің бірінші өзіміздің қарап отқан себептерін ойлайтымыз, жолдың ғана тайғақтығы, арнайы сол жерде көлік, коммуналдық қызметтер жолды тазартып, немесе дозы не сеуіп қой керек қой. Бірақ олар кеш келіп, сол оқиға болғаннан кейін дозын бәрін сеуіп, соны жоқ қылды аяғымызды. Үлкен автобустарда жүк көліктеріндегідей дөңгелектеріне тікен салынбайды, техникалық тұрғыда қарастырылмаған. Сондықтан рөлге отырған әр жүргізушіге күнде таңертең қауіпсіздік талаптарын сақтауды ескертеміз, дейді автопарк өкілі Руслан Жылқаманов.
Қысқа кезде біз әрине автобустарды тексеріптіреміз. Осындай жаңа тайғақ кезінде байқап жүрсін деп, жылдамдығы да аз болсын деп. Бірақ біздің ана коммуналдық қызметтеріміз үлгер алмайды. Кейде ана мұзды алып тастауға. Мысалы, калия болады, ана мысалы, қаламыздың шетіндегі мысалы, новый сельский округтар бар, ну, басқа нелерде, ояқта жолдар әбден калия болып кеткен ғой, тазартылмағаннан. Енді оны қайта-қайта жазып, ана әлеуметтік желілерге жолаушыларды өздері салатын, жүруге болмайды дегеннен кейін, бір ай, екі айдан кейін барып қана тазартылады. Сондай міне себептермен кейде жол оқиғалары да болады. Дегенмен автобус жүргізушілерінің бәрі бірдей жол қозғалысы қауіпсіздігі жолаушыларды тасымалдау ережелерін сақтамайды. Көктайғақта жылдамдықты асырып, жолаушы үшін таласатын жүргізушілер жоқ емес дейді тұрғындар. Бәлені қауіпті іштен көрген жоқпын. Автобус енді қауіпсізде ғой қазір енді. Тап таксиге бергеннен көрі маған автобусқа қауіпсіз ғой енді. Таксиінен қорқа болады. Кейбір автобустар бар, мысалы 11-24 сияқты шамалы асығып жүреді да бір-бірімен. На әсіресе 24 бір жағына қарай арты қисайып кетеді, ішіне адам көп болады. Оның бұрылыс кезінде жаңа жүрістерді қорқыныштылау ішінде тұрғанда. Гүлвира Сейтянова, Алексей Оразов, Тәулік. Кәсіпкерлерге дұшпан емес, доспыз. Осыдан 2 жыл бұрын Атамекен кәсіпкерлік палатасы мен облыстық төтенше жағдайлар департаменті екі жақта меморандумға қол қойып, бірлесе жұмыс істеуге келіскен болатын. Заңдар өзгеріп, бүгін жаңа жоба қабылданды. Енді өрт пен қауіпсіздікке жауапты қадағалаушы орган тексеру кезінде ешқандай кінәрат таппаса, бір жыл бойы бизнесті мазаламайды. Ал егер арнайы мекеменің рұқсат құжаты болса, 3 жылға кепілдік бар. Кәсіпкерлер үшін санитар мамандар мен өрт қауіпсіздігіне жауапты төтенше жағдайлар қызметінен рұқсат алу, қателіктермен жұмыс деп, құжаттарды реттеу ең қиын шаруа болды. Бүгін облыстық кәсіпкерлер палатасына жиналғандарда департамент басшысы Бауыржан Сыздықов достасуға шақырды. Бизнес құрылымдары бізді қадағалаушы орган деп емес, дос ретінде қабылдаса деген тілегін айтты. Сол мақсатта 2 жыл бұрын меморандумға қол қойылды. Ал бүгін ортақ жоспар құрылды. Енді облыстық кәсіпкерлер палатасы мен төтенше жағдайлар қызметі жұмыс тобын құрып, бизнес иелеріне жан-жақты құқықтық техникалық кеңес береді. Қазіргі біздің тарапымыздан мемлекеттік инспекторлар объектілерді, яғни қабылдауға біз қатыспаймыз. Сонымен қатар бірінші жаңа қабылдау комиссияларына біз қатыспаймыз. Кәсіпкерлерге деген қысымды одан әрі азайту, яғни оның ішіне тексеру біздің тарапымыздан қазір департамент тарапынан 2 тексеру орын алып жатыр. Мысалға өрт қауіпсіз саласында, сонымен қатар таңдаулы тексеруіз, яғни бұйырысын проверка дейміз. Және сол тексеруге дейінгі, тексеруден кейінгі мәселелер, сұрақтар туындаған жағдайда арнайы дөңгелек столдар арқылы біз осы сұрақтарды шешуге тырысамыз. Енді қауіпсіздікке жауапты арнайы мекеме белгілі бір өндіріс орнын, бизнес нысандарын өз бақылауына алып, кепілдік берсе, төтенше жағдайлар қызметі 3 жыл тексеру жүргізбейді. Ал төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері кезекті тексеру кезінде ешқандай мін таппаса, бір жыл бойы кәсіпкерлердің мазасын алмайды. Бүгін бұл келісімді екі тарап жобаға енгізіп, қол қойды. Алтынай Сағындықова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Геолог мәдениет үйінде бүгін Қарғалы ауылдық округінің халқымен қала әкімі Ілияс Испанов кездесті. Есептік кездесуге келгендердің дені Қарғалы ауылының тұрғындары. Шаһар басшысы өткен жылда атқарылған жұмыстарды қорытындылап, биылғы жоспарлармен бөлісті. Қала әкімі Ілияс Испановтың есепті кездесу өтетін естіп, геолог мәдениет үйіне жиналғандар көп. Қарғалы ауылдық округіне қарасты Қарғалы, Ақжар және Мағатжан ауылдарының тұрғындарымен қатар жиынға қалалық бөлім басшылары, қалалық мәслихат депутаттары қатысты. Өткен жылды қорытындылап, халық алдында шаһар басшысынан бұрын Қарғалы ауылдық округінің әкімі Алмаз Әлімбаев есеп берді. Денсаулық сақтау саласында халыққа Қарғалы қалалық ауруханасы және медикус орталығы қызмет көрсетеді. Осындай халыққа қызмет көрсету мекемелерінің қатарына Ақжар және Мағатжан ауылындағы фельдшерлік пункттер жатады. Мағатжан және Ақжар ауылының жаңа ФАП құрылысы үшін қазіргі таңда жер учаскелері бөлініп, мемлекеттік жеке кәсіпкерлік арқылы ФАП құрылысының жұмыстары басталатын болады. Білім беру саласында атқарылған жұмыстар. Округте 4 мектеп және 3 мемлекеттік балабақша жұмыс жасайды. Қарғалы ауылдық округінде 4 мектепте 2015-2016 оқу жылында 4100 оқушы білім алды.
Қарғалы ауылдық округінде көлемі жағынан үлкені Қарғалы ауылы. Тұрғындар саны 20 мыңға жуық. Қала әкімімен кездесуге келгендердің дені де осы ауылдың тұрғындары. Олар ауылдық округ әкімінің жұмысына оң баға беретіндерін жеткізді. Дегенмен толғандыратын мәселелер де жоқ емес. Ең басты жемтік іздеп көше кезген бұралқы иттер. Мысалы Қарғалы селосындағы тротуарлар жасалғанмен, олар толық анық қаланыкіндей жасалмаған. Тек жаңағы қаражатты жұмсау үшін ол жасалған, кейбір жерлерде үзіліп-үзіліп қалады, кейбір жерлерде жолдың бойымен келатады, арғы үйлердің қасына кетіп қалады. Сосын жерде мына тазартқанда да тек науқандық кезде тазартылады. Мынау басшылар келеттен кезде тазартылады, болмаса жаңағы бір мероприятие болатын, үлкен бір жиындар болатын кезде ғана тазартылады. Ал негізгі олар қазіргі мына жұмыс күші көп, тазартуға мүмкіншілік бар. Солар уақытында тазартылып тұрса дейміз біз. Женіс паркінде көптеген ойын алаңдар салынды. Жаздың күнгі мейрам күндері өтетін сахналарда безендірілді, іші жарықтандырылды. Тіптен енді мынау өзімнің үй жағымда тұратын көшенің өзінде де сондай балалар алаңдары, анау стадиондар деген сықылды, мини стадиондар сондайлар салынып жатыр енді. Канализация құбырын биыл жүргізді, осы жазда қосамыз деп отыр. Енді тек бізге керегі су құбыры. Тек су құбыры жаңартылған жоқ. Сол жаңартылса, нұрдың үстіне нұр болар еді деп ойлаймын. Бұралқы иттердің мәселесі. Оларды аттық, алдық, жоқ қылдық деп отыр. Дегенмен әлде болса да балдар шығуға, мына немерелеріміз шығуға, солардың жүріп қауіпсіздігі кешкісін сабақтан айтқанда. Дегенмен әлде болса да осы біздің елді мекенімізде бұралқы иттер, қаңғыған иттер, ондай мәселе әлде де болса бар. Қала әкімі Ілияс Испановтың айтуынша, былтыр Қарғалы ауылында 15,7 шақырым кәріз жүйесі тартылған. Биыл 93 үй орталық кәріз жүйесіне қосылады. Тұрғындарды толғандырған су мен электр жарығы желілері де алда жаңартылатын болды. Қарғалы ауылында су құбырлары жүйесін жаңартуға жобалық сметалық құжаттарға түзетулер енгізіледі. Кейін құрылыс монтаж жұмыстарын бастауды жоспарлап отырмыз. Ал көшені жарықтандыруға тоқталсам, бұл мәселе былтыр ғана шешіле бастады. Мағатжан ауылында бұрын қондырылған электр бағаналары іске қосылды. Ақжар және Қарғалы ауылдарының 6 көшесінде электр жарықтары қондырылып қосылды. Қала әкімі Ілияс Испанов ертең Қурайлы ауылының мәдениет үйінде халықпен кездеседі. Әсел Салимова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. 27 қаңтар күні Ақтөбеде 28-ші бүкіл әлемдік қысқы универсиада алауын тұтату шарасы өтеді. Қатысушылардың тізімі дайын. Спортшылар, оқу озаттары мен студенттерден құрылған топ эстафета алауын ұстап қаланың ең негізгі көшелерімен жүріп өтпек. Олимпиада ойындарынан кейінгі бір маңызды жоғары шара болып саналады. Себебі оған әлемнің 50 шақты елінен 2000-нан астам жетекші спортшылар кәдімгі жоғары дәрежелі спортшылар қатысады. Ол универсиадаға біздің облысымыздан конькимен жүгіруден Сизова Мария қатысайын деп отыр. Енді сол спортшымызға біз сәттілік тілейміз. Эстафетаға барлығы 60 адам қатысады. Бағыттың ұзындығы 12 шақырым. Белсенділер таңғы сағат 10-да Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінің алдына жиналады. Ақтық мәре тұңғыш президент атындағы саябақ. Бүгін қалалық дене шынықтыру және спорт бөлімі осы шараға қатысты баспасөз мәслихатын өткізді. Алау эстафетасы еліміздің өзге өңірлерінде де ұйымдастырылмақ. Өткен күннің басты жаңалықтары осындай, осы және өзге де хабарларымыздың бейне жазбаларын youtube.com сайтындағы Рика ТВ арнасынан көре аласыздар. Амандықта, көріскенше.